Астана қаласы, номер 64 мектеп лицейінің екінші Д сынып оқушысы Сабырұлы Шахмардан Шәкірім Құдайбердіұлы. Адамдық борышын. Адамдық борышын: халқына еңбек қыл, ақ жолдан айнымай, ар сақта, оны біл. Талаптан да білім мен өнер үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Мақтанға салынба мансаптың тағы үшін, нәпсіне билетпе басының бағы үшін. Өміріңді сарап қыл өлгенінше, жоба тап, жол көрсет келешек қамы үшін. Қайтадан қайрылып қауымға келмейсің, барыңды, нәріңді тірлікке бергейсің. Ғибрат алар артынан із қалдырсаң, шын бақыт осыны ұқ, мәңгілік өлмейсің.